Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Эксел оқулығының WORKBOOK-ын талқылайтын боламыз. Бірінші, бүгін бізде 8-9 беттерді түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын оқушылар каналға тіркеліп кетеміз, себебі менің видеоларымды 90% оқушылар тіркелмей қарайды екен. Сол себепті тіркеліп кетеміз, себебі мен алдағы уақытта шығатын сабақтардың жауаптарын және де WORKBOOK-тың Student Book-тың және БЖБТ жобалардың жауаптарын тек тіркелген оқушылар көретін етіп қоямын. Сол себепті тіркеліп алайық. Бірінші, яғни бұл бір C reading екен, оқылым бөлімі. Бірінші мына нені оқуымыз керек хатты. Джулидің Хлояға жазған хаты екен. I have to write to you about this. Мен саған осы туралы айтқым келеді деді. Жазғым келді дейді. In Pennsylvania, there is a very unusual home. It's a house in the shape of shoe. Yes, a shoe. Яғни, Пенсильванияда бір қызықты үй бар дейді. Ол аяқ киімнің пішінінде дейді. It's a house in the shape of a shoe. Yes, a shoe. Ол аяқ киім пішінінде дейді. The shoe house is a 5-story house. It has 3 bedrooms and 2 bathrooms. Онда 3 бөлме, жатын бөлмесі және 2 ванна бар дейді. There is also a kitchen and a living room. Сонымен қатар зал мен кухня да бар дейді. Outside there is a beautiful garden with many trees and plants. Үйдің сыртында бақша бар, онда неше түрлі талдар мен өсімдіктер өседі дейді. The house is made of wood and metal. Ол ағаштан және металдан жасалған дейді. It isn't a home anymore. You can buy ice cream there now. Бұл жерден балмұздақты сатып ала аласың дейді. You should see it. Сен бұны көруің керек дейді. It's very strange, but I like it. Бұл өте қызықты және маған ұнайды дейді. By Julie дейді. Енді read the mail and answer the questions. Сұрақтарға жауап бер дейді. Бірінші, where is the house? Үй қайда дейді. Бұл үй қайда орналасқан дейді. The house is in Pennsylvania дейміз. Екінші, what shape is it? Ол неге ұқсайды дейді. It is in the shape of a shoe. Ол аяқ киімнің пішініне ұқсайды. How many floors are there? Ол жерде қанша қабат бар дейді. There are 5 floors. 5 қабат бар дейді. How many rooms has it got? It has got 7 rooms. Мына жерде қате кеткен оқушылар. 7 емес, 3 rooms. Outside the house there is a beautiful garden with many trees and plants. Келесі, 6-шы, what is the house made of? Ол неден жасалған дейді. The house is made of wood and metal. It is a home now. Бұл қазір үй ма дейді. No, it is not a home now. What can you do there now? Бұл жерден қазір не ала аласың дейді. Now, қазір you can buy ice cream there. Бұл жерден мороженое, балмұздақ сатып ала аласың дейді. Яғни осы жаттығудың жауаптарын жазып шығамыз. Келесі оқушылар бізде екінші тапсырма. Exercise 2. Imagine the shoe house is for sale. Complete the advert дейді. Бірінші, unusual shoe house made of wood and metal. Бос орынға wood and metal сөзін қоямыз. Келесі, 5 floors and 3 bedrooms and 2 bathrooms, modern kitchen, large living room and a spacious front of back gardens with many trees and plants. Осы сөздердің бос орынға қойып шығып жазып шығамыз. Жазып алсақ, келесі оқушылар бізде 9-шы бет, 3-ші жаттығу. Exercise 3. Read and write A or B. Так, бұл жерде бізде біз мына жерде A мен B-ден алып жазуымыз керек. Бірінші, it's great for a family. Жауабы A да бар, Келесі, it's near to the shops, яғни B-да жазылған. It's near to a train station. Бұл B-да жазылған. Келесі, it has got 8 rooms. 8 бөлме бар дейді. Бұл бізде A-да жазылған. Келесі, it is a good place for a student. Жауабы B-да жазылған. It has got a place for a car. Яғни A-да жазылған екен. Осылай жазып шығамыз.
Келесі бізде төртінші тапсырма listening екен, тыңдалым. Listen and complete the gaps. Бұл жерде мұғалім тыңдалымды қояды, және де тыңдалымда естіген сөздеріңді мұнда жазуларың керек. Яғни біріншісінде four сөзін айтады. Bedrooms, 2 modern bathrooms, and a big garden, and a lot of trees, Mr. Brown. Яғни бұның барлығы мына текстті жоғардағы тексттің ішінде де бар негізі. Келесі бізде 5-ші жаттығу exercise 5. Look at the pictures and complete the crossword. Суреттерге қарады, орындарын толықтыр дейді, я. Яғни бұл жерде бұл жәндіктер жайында, я. Біріншісі ол бізде скорпион деп жазамыз мұнда. Екіншісі cockroach, яғни мынау құрт, я. Келесі үшінші ол spider, яғни өрмекші. Төртінші ол fly, ұшу деген сөз. Бесінші, яғни flare, бұл бүрге, я. Келесі алтыншы bedbugs, бұл төсек құрттары екен. Осылай жазып шығамыз оқушылар. Келесі алтыншы жаттығу exercise 6. Fill in tidy, creepy, hiding, alone, in the view. Осы сөздерді біз мына жерге сәйкес етіп жазып шығуымыз керек. Бірінші, my little brother has a hiding place where nobody can find him. Менің кішкентай інімнің ешкім таба алмайтын тығылатын жері бар дейді. John doesn't like creepy crawlies like spiders and cockroaches. There isn't anyone else in the house. He is alone. There is a great view of the park from my bedroom window. There aren't any bugs in clean and tidy places. Осы сөздерді бос орындарға жазып шығамыз оқушылар. Осымен біздің бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Каналда Students Book'тың да жауаптары шығып жатыр. Кіріп қарап көрсеңдер болады оқушылар.